Бір күні мен жұлдыздарға қарап отырдым. Жұлдыздар маған бір құпия айтқысы келетіндей болды. Сол түні мен ерекше түс көрдім. Мен жұмсақ бұлттың үстінде ұшып бара жаттым. Алдымнан жарқыраған есік пайда болды. Оның үстінде «Қиял ғажайып әлемі» деп жазылып тұрды. Мен ішке кірдім. Ағаштар жарқырап тұр, гүлдер ән айтып тұр, өзен кемпір қосақтай құбылады. Сол кезде маған кішкентай жарық келді. Ол өзін Нұршаммын деп таныстырды. Нұршам маған көмектесуімді сұрады. Мен гүлдерді алақаныммен сипадым. Сонда олар қайта жайқалып кетті. Бүкіл әлем жарқырап кетті. Менің жүрегім жылы болып кетті. Бір кезде анамның даусы естілді. Мен көзімді аштым. Бірақ менің алақанымда кішкентай жарық қалыпты. Мен енді әрқашан мейірімді боламын. Себебі жүректегі жарық ең үлкен сиқыр.